Жүр неместе, киімдеріңді ал. Е? Баня түсеміз, баня түсеміз. Е, мына ер. Жарғанат жүрген жер емес па ана ер? Иә, ол жарғанат жоқ. Е, қорқамын мен. Ұшып кетті, жоқ ол уже. Е? Е, мына не ол мына бе? Банна. Кел жат. Е, мен мына жаққа сыймаймын ғой мен. Кешке пышақпен келмесем ол саған қорқытып кәдімгі. Е? Алмаз бер. Е, Бекіс жоқ. Алмаз. Е, қорқытпашы мені. Пісірден ме? Иә. Ә? Давай кел. Мен өзі еркек болуға дайынмын конкретно. Жақында. Аха. Төбеге қара, көзін жұм. Көзімді жұм, жарайды. Так, 1, 2, 3. Так. Жатқаныма бір апта болды. Нубик не болды екен айтпақшы. Пісірілді жатыр, одан кейін барған жоқпын вообще. Тамақ апару керек еді соған. Так, оған не апарамыз? Курица апарайын и бір екі стейк апарайын. Курица көп болып кетті. Так. Ё-моё, есік кім ашқан не? Ашылып қалып қойыпты ғой. Базар жоқ. Так, Нубик. Үйіне барайықшы. Айтпақшы, ол біреу келеді деп айтып жүр еді ғой, сол келді ме екен? Тық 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 тық. Нуб, аш есікті. Анау жүріп келе жатыр ғой. Бекіс, қалайсың? Қалайсың, қожайын? Не болып кеткен мынау? Кім мынау? Қайсың нубсыңдар? Мен саған өткенде айтып жібердім, білесің ба? Мына мен егізім. Мен нубпын. Егізім? Иә, екеуміз нубпыз ғой, мынау мен егізім туған. Өткенде кездесіліп қалған ғой, прикинь. Ема, екеуіңді қалай ажыратам? О, аяқ киімдерін ажыратам ба? Иә, аяқ киім. Е, құмай болды. Короче, әпшең қалай? Әпшең еркек сияқты болып қалды, прикинь. Қанақты кеше бірақ қойып қалыпты. Ол солай болады. Сен кіші, сені де еркек қылдырамыз ба? Қоры бар, ишак. Сен одан жақсы. Мен саған тамақ әкелгенмін, міне. Тамақ жеңдер. Мынау просто мына көтеріп жатқанда жерге құлап қалған мына егізше. Бас тимейді, сосын менікі ерте піштірген атыр. Үйлерің таза ма, бәрі жақсы ма? Нормальный үйіміз барлығы. Бәрі жақсы, жақсы. Сол. Бекс, Бекс. Ау, айта ғой. Мына нуб бар ғой. Аха. Мен бір сағат кішкентай. Бекс емес, мен сені бәш деймін. Айта бер. Бекс. Ау, айта ғой. Мынау менен бір сағатқа кішкентай, білесің ба? Мен үлкен, ал сен чөрсің. Өтірік айтпа, сен менен 2 жылға кішкентайсың. Егіздердің темасы осындай болады ғой. Чё там, дала шықсаңдаршы, жүр. Далада қар жауып тұр. Далаға шығып кеттік, болды, болды. Бар, киімдерің, киін, киімдер бар. Мен киініп алдым, болды. О, екеуіңді енді ажырату оңай болды. Сен сары, сен қара. Бәш қожайын, бәш қожайын, кеттік. Қожайын дей ма? Баняны көріп пе едің? Кеттік сен, көршің неме, ой, көршің. Сен баняның не екенін білесің ба, нуб? Білемін, сенен жақсы білем. Өт жоқ болса, кеше мен Бекіспен бірге баняға түстім ғой, ё, күшті екен. Кеше дей ма? Міне, баняны көріңдер. Ерекше. Сенде бәш қожайын үйретеді. Ерекше баняна кіріңдер. Кеше деппін ғой, бір апта бұрын түскенбіз, иә, Бекіс. Сәкөш, Сәкөш нуб. Байқа, аны бат кетеді, бар. Жүгір, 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 жүгір. Абайла, ё-моё, мына жерге бүйтіп. Шетін. Сәкөш, бәш. Сәкөш, Сәкөш деп тұр ғой, маңдайыңа жазылып тұр ғой. Мынаны қараңдар, мына батут қой. Ой, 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 блин, блин. Бекс, қожайын. Бекс, Бекс, стоп, стоп, стоп. Ана, ана, ана құтқар, анан құтқар, Бекс. Өзің құтқар, давай. Бекс, Бекс құтқар. Бекс. Ей, өледі мына екеу. Ей, ма, мынау. Ей, егізің дым жүзіп білмейді ғой. Болды, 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 кетіңізші. Фух. Шығыңдар, шық, шық, шық. Ё-моё. Өле алмай жүрсіңдер ма, ей? Кішкене не істеп қалған соң, тұншығып қалған соң, білген. Ё-моё. Шығыңдаршы, бар, болды. Бальсы, ну, бальс бұл, ана төбеге көтерсін. Свет өшіремін мен, болыңдар. Мә, Шық болды. Е, Нубик. Е, белгілі, Нубик. Е, бауырың қуама, бірдеңе ғой, е? Е, ой, бұған мән бермей ақ қой, түсіндің ба? Бұл кеңкеле сөз. Бұның мән Е, мынау не қалай? Ух ты. Е, мына кісі кім? Мыналарыңды тағы. Е, кімсің? Неғып жүрсің мына жерде? Бұл біздің үй. Бекс мына кім ол? Ассалаумағалейкум. Е, танымаймын мен. Мен жаңадан көшіп келдім мына жаққа. Қайсы сенің үйің? Мен үйім Жаңа көшіп. Сары үй көрдіңіз ба, сол менің үйім. Е, мынау сіздің үйіңіз ба не? Е, жаңадан көшіп келдім сол үйге. Ё, Ішінде бірақ дым жоқ сол. Кішкене заттар толтыру керек сол. Е, ассалаумағалейкум аға. Уағалейкум. Мен амандаспаймын, сенің қолдарын тіреп қылдырамын мен. Е, мынау не үй тағы? Бұл біздің үй айтпақшы. Мен және Нубиктің. Күлмей, күлмей, болмайды саған күлуге. Е, мынау есіктен кіріп, терезеден кіріп жүр ғой. О, алма! Ё-моё. Так, мынау не тағы, груша ма? О, мынау не тағы? Кола ол, кола. Е, саған болмайды, бале. Так, мынау не тағы? Е, Бекс. Балық. Е, Бекс, мынаны үйден қуайық тез-тез, Бекс. Е, шынымен де шығып кетіңізші. Айбай. Ей, қайтар, қайтар. Шық бал үйден, кеңкелес, әкел затымызды. Әкел. Алжыған шал. Е, әкел. Е, Бекс, жүгіл, жүгіл, жүгіл. Мына үйіне қашып бара жатыр, жүгіл, Бекс. Жүгіріп келе жатырмын. О, міне, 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 күрек қалдырып кетті анау, лақтырып кетті. Мына көршіні жақсы көрсе үссе бе? Ей, болды. Бергендер. Нубик, е, кет, қаш, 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 Нубик, бері кел, Нубик, бері кел. Е, ана өлтіріп қояды, ана жүр, жүгір, жүгір, жүгір. Е, жүгір. Е, мен егізімнен айырылғым келмейді. Е, тиіспе, тиіспе. Е, қойыңыз бұл. Е, бұл жынды ма? Ойбай, қаш. Қаш. Жүгір, жүгір. Нубик, қас, бол тез-тез, Нубик, қас. Бері кел. Ай, айбай, садақпен атып отыр. Жүгір, жүгір, жүгір. Жүгір, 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 жүгір. Ё-моё. Александра Морозовадан бір укол алып едім, солдан сол секілді тиді ғой мынаның садақтар. Қаш, кір, кір, үйге кір. Есікті кілтеп ал, кілтеп ал. Кілтеп ал есікті. Жап, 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 бол, бол. Ема. Ё-моё. Е, мынауың жауыз ғой екен. Ё, анау қуады екен ғой. Түрін қараны. Е, сен терезең атып отыр, анау бар ғой. Жарып та бермес. Атыла берсін, мен терезем жарылмайды. Сәл қызбен жүрмегелі бір 40 жылдай болып қалды ғой деймін, ә, неге ұлдарды қуалап жүр мынау? Соны айтамын. Білмеймін. Маньяк. Секіріп көрдің ба? Көрдің бе? Оң қолы үлкен ғой. Сол қолы кішкентай. Е, сол мен де байқадым бар ғой, ананы қарашы. Е, анау қуады екен ғой, Бекс. Е, не істесек болады? Мә, тигізесің, тфу, мә, тфу, мә. Е, Бекс, е, Бекс. А? Е, полиция шақырамыз ба? Е, телефон жоқ қой бізде. Менде бар ғой, міне мынау телефон бар ғой, не ол? Ой, күрек ол, қара күрек. Ой, топас екен ғой. Бері. Е, мен қорқамын. Е, ойбай, аны ашып ал, есікті ашып ал. Секір. Ей, қас, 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 қас. Жүгір, жүгір, жүгір. Ема, мынауың жаман. Бекс, Бекс, құтқаршы. Жүгір, жүгір, жүгір. Кет, кет. Е, қашайық мына жерден. Кет, қашайық мына жерден. Сосын план құрып, ананың көтін айыру керек бірдеңе қылып. Е, ну, Нубик. Қаш. Нуб, қаш, айбай. А, сырып өтті. Қайдасың, Нубик? Мен мен жақтан, мен үйдемін, Бекс, кел, бері кел. Ей, келсең мына жаққа. Жүгір, мен жаққа, мен тұрмын. Құтқар, құтқар, құтқар мені, Бекс, Қаш, қашты, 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 қашты. Бекс, Кет, мына жерден кет қайық, жүр. Кет қайық мына жерден. Анау өлтіреді бізді. Жүгір, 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 жүгір. Өлім келмес, жүгір. Жоғалыңдар бұл жаққа, бұл менің районым. Ё-моё. Е, Бекс. Фуф, ё-моё, қақтасың, Бекс. Е, егізің қайда? Егізің қайда? Е, білмеймін. Е, ана қара, ана асып жатыр, қаш, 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 қаш. Кейін құтқарып аламыз, кет, қаша берейікші. Қасқырларым қайдасыңдар? Қасқыр, қаш, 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 бол, бол, бол. Қасқырдан шақырайын деп жатыр ма, не болып кетті? Кет, Аюларым қаяқтасыңдар? Кет, мына жерден окоп. Шақырамын, келіңдер, аюларым, қасқырларым. Болды, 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 ей. Ей, кел, кел, кел. Қайда анау? Егізің қайда? Егізің қайда? Бекс, Бекс, отыл мына жаққа, Бекс, отыл. Отыл тез-тез. Ей, қараңғы от қалды. Осылай тұрасың. Ей, Бекс. Ё-моё, мынау опасно болды ғой. Е, план керек кішкене. Тыңдап тұрсыңдар ма? Не болды? Кім? Кім мынау? Мен. Кім мынау? Қай жақта мыналар? Жоқ, көршінің дауысы естіліп жатыр. Ё-моё, тал. Чап, чап, чап. Қараңғы болып жатыр, күте тұр, осылай тұра берсінші, көрмейтін шығар бізді. Бекс, мен қорқамын. Бүйтейік. Мен шыдай алмаймын мен. Бекс. Қумаш. Короче, бар ғой, түнде бүйтеміз, түнде екеуміз бар ғой, ана көршінің үйіне кіреміз. Кіреміз де бүкіл затты сол жайлы информация іздейміз бар ғой. Сосын оны полицияға жазып жібереміз заявка. Заявка деп қой, заявление. Қорықпа, қорықпа, мен тұрғанда күрекпен басына жалп еткізіп ұрамыз. Просто онда садақ бар да енді. Сол апасына мен қояным ғой менің. Ё-моё. Сен еркексің ғой, піштірілдің ғой. Еркексің ба? Мен осы нуптың негізімін ғой, таныдыңдар ма? Қоянға айналып кетеді дедім. Анау көрші мына не істеп тастады, мынаны қара. Қоянға дұрыс. Бері кел, бері кел. Көршіден қашыңдар, көршіден қашыңдар, анау сендер. Немене сендер? Кім өзі? Енді өлтіріп тастасын мен, оны ұнамай тұр маған. Мен сөйлеуге шамам жетпей жатыр. Өлтірсін ана. Дауысы шек-шек болды. Өліп қалған. Үстінен киім түсті, прикинь. Әке, мен киім айыншы. Суық бар ғой. Не отыр өзі? Білмеймін. Сендерге айтып алайын. Мына қоян кетпепті ғой, кетші. Шығайықшы мына жер, не болып кетті? Бекс. Көрші сендерге тамақ берсе, оны жемеңдер. Егер жесеңдер, жануарға айналып кетесіңдер. Йо, мынау, сен менің егізімсің ба? Нубик, қақтасың сен? Көршілер, қайдасыңдар? Анан дауыс естілді. Бекс, қас, Бекс, Бекс, қасайық. Бергеш, осы жерге тығылайықшы, осы жерде окоп қазайық та, болды, осы жерде демалайықшы. Жаман шаршап тұрмын ше. А то ана... Чап, чап, чап. Болды, осылай тұра берсін. Осылай жауып тұрсын, болды. Нубик, бері кел. Бері кел, Нубик, сен байқап қояды, бері кел. Жоқ қой, Нубик. Мен сендерді құтқару үшін оны отвлекать ете тұрамын. Базар жоқ. Сенің егізің мықты екен. Біртүрлі екен, бірақ базар жоқ. Қой, демалайықшы. Дауысы жуан ғой, ё-моё. Кеттік, әрі қарай жатшы, болды. Мен ұйқым келіп тұр, серьезно. Ертең не істейтінімізді білдің ғой, иә? Не істейтінімізді білдің ғой? Бүгін түн батады ғой. Иә, бүгін түн батқан кезде сөйтеміз. Жайлап үйімізге барамыз да, потом барып қолымызға пышақ ұстап ана көршінің үйіне атака жасаймыз. Иә, жақсы, демалайықшы осы. Ұйқым келіп тұр. Қиын күн болды. Көмек бере көрші. Жылағым келіп тұр. Жатшы болды. Қорықпашы болды. Қараңғы керек па болды, қараңғылық. Жатамыз болды, ұйықтаймыз. Мына аяқ мұздай ғой. Мен бұндайға үйренбеген, мен татағымнан қан ағады қазір. Ақпайт, қорықпашы, не болды? Жылап. Жігітсің бе? Жігітше бол, болды. Жатамыз. Жарайды, жігіт, мен ұйықтаймын болды.